Күн жылжып, ай өтсе де ауысып жыл, кей жастар әлі салттан жаңылысып жүр. Қыздарын 40 үйден тыйған кеше, қазағымның басынан бағы ұшып жүр. Қыздарға қысқа форма кигізетін мектептің саясаты ауысып жүр. Ал енді әуретін жапқан қызға ұстаздары шешіңдер деп кенедей жабысып жүр. Ал солар Валентиннің мерекесін ұмыттырмай жылда ат салысып жүр. Әумесер Валентинді әулие ғып ғашықтар бір-бірімен табысып жүр. Открытка таратып оқушылар ересек күнмен ерте қауышып жүр. Қаланың ортасында қазағымның балалары сүйісіп жарысып жүр. Сол сайыстан жеңімпаз болған жұптар сол түні қонақ үйде қауышып жүр. Ал оның нәтижесі не боп жатыр, кім мұның байыбына барысып жүр. Бұл күні жұрт жаңалық қосқан сайын күнде бір азғындықпен танысып жүр. Мектеп жасындағы қаршадай қазақ қызы балаларын лақтырып жарысып жүр. Ал біздің сорлы қоғам әлі күнге орамал таққан қызбен алысып жүр. Жасап жүрген дінімнен тысқары амал, қыздар жайлы бердім ау қысқа хабар. Баланы 10-15-тен таппап еді кешегі алтын құрсақ күшті аналар. Бүгінгі келіндерге қарап тұрсаң, 1-2 әрі кетсе 3 бала бар. Сырға-сырға қыздар көп бұл ғасырда, кеуделерін ұятпен қыспағанар. Кіндік ашып қылады кімді ғашық, осындай жағдайдан іс қаралар. Он саусақтың бәрі де бірдей емес, мен емес имандыны күстаналар. Қысқа юбка киетін сылқымдардың балалық ғұмыры да қысқа болар. Көйлегінің ұзындығы қандай болса, ақылы да дәл сондай тұста болар.